Облыстық жедел жәрдем орталығы қызметкерлер үшін жаңа жылдық демалыс күндері нағыз сынақ қайналғандай. Оған басты себеп, бұл күндері қала тұрғындарынан кезекші тәулікте 900-ге жуық қоңырау түсіп отырған. Дәрігерлердің айтуынша, мұндай жағдай тіпті коронавирус пандемиясы кезінде де болмаған. Дене қызуы, қан қысымы, іш ауруы. Дәл осындай шағымдармен мереке күндері облыс тұрғындары жедел жәрдем орталығына хабарласқан. Дәрігерлердің кәсіби іс-әрекеттерінің арқасында жаңа жылдық демалыс күндерінде қайғылы оқиғалар тіркелген жоқ. Рустам Байманов орталықта 4-ші жыл еңбек етіп келеді. Жас маман шақыртулардың бірінде 72 жастағы қарияның өмірін құтқарып қалған. Там на вызове септический шок. Шақыртуға барса қарт адам септикалық шок алып, қысымы дұрыс болмаған, тіпті тамырын деп тауып, ине салуға мүмкіндік болмай қалды. Сондықтан сүйек ішіне кіру туралы шешім қабылданды. Білім алып жүргенімізде бізге үйреткен, оқытқан. Алғаш рет оны осы қаңтардың бірінде іс жүзінде қолдандым. Сүйектің ішіне қойып, сәйкесінше барлық физикалық ерітінділерді құйып, науқастың өмірін сақтап қалдық. Жалпы науқастардың көп болуына байланысты облыстық жедел медициналық жәрдем орталығына қосымша көліктер бөлініп, мамандар тартылды. Дәрігерлердің сөзінше, 2020 жылы коронавирус өршіп тұрған шақта тәулігіне 700-ден астам қоңырау түссе, жаңа жылдың алғашқы күндерінде көмек сұрағандар саны 900-ден асты. Несмотря на эту высокую нагрузку, мы не допустили. Қоңыраулар көп түскеніне қарамастан, мамандарымыз өздеріне жүктелген міндетті абыроймен атқаруға бар күш-жігерін салды. Тәулік бойы 34 бригадамен 70-тен астам фельдшер, диспетчерлік қала тұрғындарына қызмет көрсетті. Жедел жәрдем қызметі өмірге тікелей қауіп төнген кезде шығу қажет, дейді директордың міндетін атқарушы. Дегенмен қоңырау шалғандардың барлығына уақытылы медициналық көмек көрсетілген. Майгүл Селбек, Михаил Казначеев, жаңалықтар қызметі.